Үндістан Пакистан жеріне Үнді өзенінен судың ағуын тоқтатпақ. Осылайша Исламабадпен арадағы 1960 жылы жасалған су ресурстарын бөлу туралы келісімшартты қайта қарайды. Бұл шешімге өткен аптада Кашмирде үнді полицейлеріне қарсы жасалған шабуыл түрткі болған. Одан 40 адам қаза тапты. Нью-Дели қастандығы үшін Пәкістанды айыптап отыр дегенмен, соңғысы мұны жоққа шығарды. Ал судауы өршитін болса, Пәкістанда миллиондаған адам тіршіліктің нәрінсіз қалып, елге қуаңшылық қауіп төнеді.